Бүгінгі біздер сабағымызда сіздерге білім шыңынан сәттілікке жетіп сендеріңіздің ашуына тілектестігімді білдіремін. Оқушылар, бүгінгі біздің сабағымыз тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы мемлекеттілікті қалыптастырудағы іс-шаралар деп аталатын тақырып. Бұл тақырыпты дәптерге жазып аламыз. Тақырып сіздерде 41-ші параграфқа келеді, кітаптарыңызда жазып аламыз. Тақырыбымыздың оқу мақсаты Қазақстан Республикасының Конституциясын мемлекеттің тұрақты дамуының кепілі ретінде танып бағалап білеміз. Сабақтың мақсаты тәуелсіздік жолындағы алғашқы қадамды анықтап, Қазақстан Республикасының Конституциясының дамуын бағалаймыз. Бағалау критерийлері: Қазақстан Республикасының Конституциясы туралы білеміз. Бейнематериал бойынша ата заң өзгеруінің салдарын анықтайтын боламыз. Оқушылар, алдарыңыздағы бейнеден қандай құжатты көріп тұрмыз? Қазақстан Республикасының Конституциясын көріп тұрмыз. Енді алдарыңыздағы бейнематериалдан Қазақстан Республикасының тәуелсіздік алғаннан бері қарай Конституциясы туралы мағлұматтарды тыңдап біліп алайық. Қазақстан Республикасының тұңғыш Конституциясы қашан қабылданды және оның ерекшелігі қандай болды? Конституцияның кемшіліктері болды ма? Зерттеушілер Конституцияға қатысты қандай пікір айтты? Жаңа Конституцияны қабылдау талқылаудан өтті ме? Жаңа Конституция қай жылы қабылданды және оның ерекшелігі қандай болды? Осы сұрақтарға жауап берейік. Қазақстан Республикасының тұңғыш Конституциясы қашан қабылданды және оның ерекшелігі қандай болды? 1993 жылы. Сонымен оқушылар, бейнематериалдан Конституция туралы тыңдап білдіңіздер. Енді тәуелсіздік алғаннан бері қарай республикамызда Конституция қанша рет қабылданған екен? 2 рет қабылданған екен. Қай жылдары қабылданды? 1993 және 1995 жылдары. 95 жылдары Конституция қабылданған екен. Жақсы, жарайды. Енді қолдарыңыздағы оқулықтарыңызды және бейнематериалдан тыңдаған дарыңыз бойынша, алған білімдеріңіз бойынша ары қарай жұмыстарыңызды жасайық. Мен сіздерді 2 топқа бөліп қойдым. Бірінші топтық жұмыс берейін деп тұрмын сіздерге. Бірінші 1993 жылғы Конституция қалай қабылданды, мазмұны қандай, сол туралы осы топ сіздер қорғайсыздар. Екінші, 1995 жылы қазіргі қолданыстағы Конституцияның қабылдануы құрылымы туралы өздеріңіз топтық жұмысты қорғайсыздар. Өздеріңіз топ жетекшісі ретінде біреуіңізді сайлағаныңыздар. Бұнда нәрсе топ жетекшісі отырсында сіздерде кім топ жетекшісі болады? Әлия топ жетекшісі болады. Дескриптор сіздерде осы конституциялардың құрылымын анықтау және сіздерге 3 минут уақыт беріледі. Ауызша айтудан қорғауға болады, соны ескеріңіздер. Bizim top болды. Болсаңыздар, деп қорғай қойыңыздар.
кайта жоғары кеңесте қабылданды. Мемлекеттік қызметтерді Қазақстан халқы есебінде жарияланды. Қазақстан Конституцияда мемлекеттік тіл қазақ тілі, ал орыс тілі ұлтаралық қатынас тілі. Конституция 4 бөлім 21 тарау 31 баптан тұрады. Әр қазақ азаматы ел тәуба өз гимнді қастерлеуге тиіс. 1993 жылы жоғары кеңесте қабылданған Конституция қазақ жеріндегі ең тұңғыш ресми конституция болып табылады. Бұл конституцияда әрбір қазақ азаматының және басқа да ұлт өкілдерінің құқығы тең екені жазылған, және де әрбір сот үкімі және де заңға қатысты үкімдер президенттің және сот үкімімен арқылы шығаратыны дәлелденген. Жақсы. Енді бірінші топтың жұмысын тыңдаған болса, екінші топ бағалайық. Сіздерден бағалау күтеміз. Бірінші топ өз тапсырмасын тиянақты толық орындады деп айта аламыз, өйткені барлық іс-әрекеттер бойынша дұрыс ережелермен қамтылған. Сол үшінші жылғы конституцияның барлық құрылымын жеткізді деп ойлаймын. Жақсы. Оған ресми баға береміз. Жақсы отыра қойыңыздар. Қаңтар айында күшіне енген күннен бастап кемшіліктер көрсетіліп бастады. Соның нәтижесінде 1995 жылдың 29 сәуірінде өткен республикалық референдумда Конституция 1995 жылдың 30 тамызында қабылданды. Конституция бізде 9 бөлімнен 98 баптан тұрады. Конституция бойынша Қазақстан Республикасы демократиялық, унитарлық, зайырлық, әлеуметтік, құқықтық мемлекет болып табылады. Дауыс берушілердің қалалары мен ауылдарында 53 сайлау учаскелерінде жүрді. Парламент туралы конституциялық бөлім өзгеріске ұшырады. Соның нәтижесінде ақшамдар мен азаматтық құқықтарын қорғау туралы заңдар ескерілген болатын. Біздің қолданыстағы конституциямыз екен. Жақсы. Келесі бірінші топ 95 жылы конституция құрылымы туралы, таныстырылымы туралы бағаласаңыздар. Екінші топтың 1995 жылы конституциясы өте жақсы деңгейде, барлығы тиянақты, жақсы құрылған. Жақсы. Отыра қойыңыздар. Ұжымдық жұмысын көрінген көрме? Ұжымдық жұмыс. Тапсырманы орындай қояйық. Бұл тапсырма бізге осы конституцияға енгізілген өзгерістер мен толықтыруларды жазасыздар. Дискриптор конституцияға енгізілген өзгерістер мен толықтыруларды анықтайсыздар. Ал оқушылар дайын болса, өзгерістер мен толықтыруларды айта алайық. 1998 жылы Конституцияның 9-шы бабына толықтырулар мен өзгерістер. Өзгерістер президент, сенат және мәжіліс депутаттарының қызметін негізінен өкілеттілігін қамтыды. Бұрын көзделген мемлекеттік қызметшілер үшін жас мөлшері жоғарғы шегі алынып тасталды. Мәжілістің 10 депутаты пропорционал өкілеттілік жүйесі бойынша партиялар тізімі негізінде сайлана алады. Келесі. Пропорционалды сайлау жүйесіне көшті. Премьер-министрді бекіту туралы нормаларды және үкімет басшысын тағайындау кезінде партия фракциялары мен президент кеңестерін енгізу есебінен парламент мәртебесін нығайту, Қазақстан Халқы Ассамблеясына конституциялық мәртебе берілді және өз өкілдерін белгіленген квота бойынша парламент сенаты мен мәжілісіне жіберу құқығын алды. Сіздерге мынандай өзгерістер енді Астана Нұр-Сұлтан қаласы шегінде қаржы саласында ерекше құқықтық режим орнатылды. Лаңкестік қылмыстар жасағаны және Қазақстан Республикасының өмірлік маңызды мүдделеріне ауыр зардап келтіргені үшін сот шешімі бойынша азаматтығынан айыру негіздері бекітілді.
сондай-ақ Қазақстан Республикасының президентіне қосымша талаптар, яғни жоғары білімі болу талабы енгізілді. Парламент пен үкімет өкілеттілігі күшейтілді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің құқық мәртебесі бекітілді. 2018 жылдың 1 қарашасынан бастап Қазақстанда мемлекеттік елтаңбаның жаңартылған нұсқасы енгізілді. Жаңа эскизінде Қазақстан сөзі латын графикасына көшірілді. Қайсы көрсете ғой? Қандай? Міне алдарыңыздағы біздің Қазақстан деген жазу енді бұл жерде латын графикасына. 2019 жылы 23 наурызда екінші бапқа сәйкес Қазақстан астанасының атауы Нұр-Сұлтан болып өзгерді. Нұр-Сұлтан болып өзгертілген екен. Астана қаласы қазіргі уақытта 2019-дан бері қарай Нұр-Сұлтан қаласы. Жеке жұмыс сіздерге жаңағы сәйкестендіру жұмысы қарап мына жерде бар. Әр жылдарда толтырулар мен өзгерістер енгізіліп тұрады екен қоғамның дамуына орай. Сіздерге жеке жұмыс таратып бердім. Сол жеке жұмыста осыған дейін Қазақстан өңірінде қабылданған конституцияларды уақытысында салу тапсырмасы. Ең алғашқы конституция 1926 жылы 18 ақпан қазақ АКСР конституциясы. 1937 жылы 26 наурыз қазақ КСР конституциясы және де 1938 жылы 20 сәуір қазақ КСР конституциясы. 1993 жылы 28 қаңтар Қазақстан Республикасының конституциясы, 1995 жылы 30 тамыз Қазақстан Республикасының конституциясы және де 95 жылы Қазақстан КСР-дің конституциясының жобасын талқылауда 3 миллионнан Қазақстан азаматы қатысқан болатын. Жақсы. Енді қалғандарыңыз дәптерлеріңізге жазған болсаңдар, содан өздеріңіз тексере қойыңыздар. Осы жауаптың барлығы дұрыс. Жарайса, бүгінгі сабақта біздер деген жаңағы 90 тәуелсіздік алғаннан бері қарай қабылданған конституциялар туралы білдік. Енді бұл сабақты бекіту мақсатында жаңағы өздеріңізге ұнаған бағыттан республиканың, осы уақыт қолданыстағы республиканың эссе жазу тапсырған болатынбыз. Сол эссені қайсыңыз оқи аласыздар, айта аласыздар. құрылған. Бірінші бөлім жалпы ережелер, екінші бөлім адам және адамзат, үшінші президент, төртінші парламент, бесінші үкімет, алтыншы конституциялық кеңес, жетінші соттар және сот төрелігі, сегізінші жергілікті мемлекет басқару және өзін-өзі басқару, тоғызыншы қорытынды және өтпелі ережелер деп құрылған. Маған ұнаған бөлім 12-ші бөлім адам және адамзат. Онда Конституциядағы 98 баптың 29-ы берілген. Осыдан-ақ Конституцияның адам құқықтары бостандықтарына кепілдік беретіндігін көреміз. Әркімнің өзінің жеке басының бостандығына құқығы бар. 30-шы бапта азаматтардың мемлекеттік оқу орындарына тегін орта білім алуына кепілдік береді. Орта білім алу міндетті. Жарайсың. Енді оқушылар бүгінгі сабақ өзінің мәресіне жетіп қалды. Енді алдарында біз тәуелсіздік алғаннан бері қарай мемлекеттік іс-шараларды оқып келе жатырмыз. Яғни біздің тәуелсіздікті 91 жылы алған болсақ, содан бері қарай алдарындағы көрсетудің рәміздеріміз қабылданды 92 жылы. Одан кейін біздердің жаңағы президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2019 жылдан бері қарай Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев және өзіміздің ұлттық мейрамдарымыз қалпына келтірілді және ұлттық теңгеміз 93 жылы сонымен бірге көптеген мемлекеттерменен байланыс жасай отырып 92 жылдан бастап Біріккен ұлттар ұйымына мүшеміз, Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына мүшеміз және өзіміздің нақты мемлекеттік шекарамыз дамыған болады, бекітілген болатын. Мұны осылар. Және республикамыздың қалалары мына жерде. Қазір өздеріңіз көріп танысасыздар. Енді осы сабақтан, бүгінгі сабақтан не меңгердіңдер, сол туралы мына жерде білім ағашына өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Қиын болған жер болды ма?
сабақта біз егер конституция туралы білсек, маған 1995 жылы қазір қолданысқа ие конституция. Сабақ барысы менің көңілімнен шықты. Топты ұйымдастырып 1993 жылғы конституцияны талқылап, зерттеуден маған хаттамады. Бүгін уақытта Қазақстан Республика Конституциясы туралы білдік. Сабақта маған ұнаған 1995 жылы Конституциясы. Оқушылар, енді бүгін біз сіздермен жалпы конституция туралы айттық. Мына жерде қарасаңыздар, біздің конституциямыздың тамыры тереңде. Мына жердегі қарасаңыздар, Қасым ханның жаңағы одан кейінгі жаңағы өздерің айтқандай қазақ АКСР кезіндегі конституция 26 жылы және 78 жылғы қазақ Кеңестік Социалистік Республикасы кезіндегі конституция, осындай конституциялардың негізі бүгінгі күнде тәуелсіздіктің қазіргі қолданыстағы конституциямызға алып келген екен. Енді біздің ата заңымыз жалпы тағы қызықты сіздерге деректі айта кетейін, бұл Франция мемлекетінің конституциясына ұқсас. Оны сіздер құқық пәнінде оқып білген боларсыздар. Бүгінгі сабаққа жақсы қатыстыңыздар. Үйге сіздерге осы Қазақстан Республикасының конституциясы 41-ші параграфты оқисыздар. Тағы да материалдар жинақтап, қызықты деректер жинақтауларыңызға болады. Ары қарай енді бүгінгі сабаққа жақсы қатысқан оқушыларды мен бағалап келейін. Мына жерде Әлия жарайсың, Арман жарайсың, Нұрлыбек әділет жарайсың, жаңағы жақсы қатысып отыр. Мына жерде Ахмет жақсы қатысып жатыр, картамен жұмыс жасап жатырған Мейірбекке жақсы деген. Оқушылар, бүгінгі сабақ осымен аяқталды.